Бүгін әлемдік нарықтағы мұнай бағасы арзандағандан кейінгі үшінші күн. Қаралтын бағасының төмендеуі бір қатар елдің валюталарына әсер етіп отыр. Біздің тілшілеріміз Қазақстан қор биржасындағы жағдайды үнемі бақылап отыр. Шамамен жарты сағат бұрын биржа таңертеңгі сессиясының қорытындысын жариялады. Валюта бағамы қалай? Кешегі күннен өзгеріс бар ма? Сауда-саттық көлемі қандай болды? Ол жайында тілшіміз Ұлан Нарымбектен білсек дейміз. Дәл қазір ол бізбен тікелей байланысқа әзір. Ұлан, қайырлы күн. Сонымен сіз эфирдесіз, ақпаратты өзіңізден білсек. Қор биржасындағы жағдай қандай? Қайырлы күн, жансая. Ішкі ережеге сәйкес Қазақстан қор биржасындағы сауда-саттық таңертеңгі 10-нан 15 минут кеткенде басталады. Осы таңертеңгі сессияның қорытындысы бойынша 1 ақш доллары 394 теңге 41 тиынға бағаланып отыр. Демек, кешегі күнге қарағанда 41 тиынға өскен. Ал Қазақстан қор биржасындағы 1 ақш долларының орташа құны кеше 394 теңге болды. Кеше сондай-ақ биржада доллар бойынша жасалған сауда саттық көлемі 502 миллион 500 мың долларға жеткен, ал өткен жұмада 177 миллион 318 мың доллар болған екен. Демек, кеше жұма күнге қарағанда қор биржасында белсенділік күшейіп, сауда саттық көлемі 325 миллион 182 мың долларға артқан. Бұған әлемдік мұнай нарығындағы жағдай себепші болып отырғаны түсінікті. Ақш долларының бүгінгі күнгі орташа бағамы осы қалпында қала ма, немесе төмен дейме, ол ақпаратты кешкі сағат 5-те кешкі сессияның қорытындысынан кейін білетін боламыз. Бүгінгі сауда-саттық көлемінің де мөлшері кешқұрым анықталады. Мендегі ақпарат әзірге осындай. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Ұлан, Алматы тұрғындары бұл ақпаратты қалай қабылдап жатыр? Енді Алматы тұрғындары бұл ақпаратты ешқандай бір дүрбелеңсіз тиісті қабылдап отыр. Ешқандай валюта айырбастау пункттерінде ешқандай кезек болмаса бір абыр-сабыр жоқ. Барлығы қалыпты жағдайда. Олай болса, кешкі сессиядан кейін тағы да осы қор биржасындағы жағдайға қатысты тың деректерді өзіңізден білсек дейміз, күтеміз, бізбен байланыста болыңыз. Дәл қазір тікелей байланысқа шыққан әріптесім Ұлан Нарымбек Алматы.